Қымбат достар, қазір қазақ эстрадасында шетелден білдірмей ән ұрлайтын әншілер көп. Ал біздің резиденттер ол әндерді қазір сіздердің көздеріңізше тікелей ұрлай беретін болады. Бұл осы маусымдағы жаңа айдар ұрлай айдары. Қымбат көрермен, қазір сіздер біздің қатысушылардың арасынан біреуін таңдайсыздар. Оған кездейсі орша ән қойылады, және ол тікелей осы жерде әуенін бұзбай қазақшалап айтып беру керек. Ал оған қандай ән түсетін тек қана осы айдардың жүргізушісі біледі. Олай болса, ұрлай айдары, кеттік! Қайырлы кеш, қарындар мен мырзалар! Бүгінгі кешіміздің жүргізушісі Юсуп Еламан! Тұрмайық, кел арнаны қос бір бен бірге, біз бен бірге ән жырлайық. Бұл айдар, ұрлайық, қош келдіңізде! Мен кез келген нәрсеге қуана білмейм, ал сіздер бақытты жансыздар себебі, мен сіздерді көргеніме қуаныштымын. Қош келдіңізде! Естеріңізге сала кетейін, құрметті достар, қазір сіздер таңдап алатын кездейсоқ бір резидент мына жерге шығып, мен айтқан әнді шырқайды. Бір қызығы, ол ән орысша. Оны осы жерден нақаду қазақшаға аударып айту керек. Олай болса, бүгінгі қатысушыны, бүгінгі әншіні сіздермен бірге таңдайық. Кім шықсын? Айтыңыздаршы. Кім? Қаттырақ айтайық. Азамат па? Азамат мырза шығамыз ба? Жоқ. Кім тағы? Ағамды, менің өмірде мені сахнаға үйреткен алтындай ағам тұрғанда неге мен оны алдым жауып кетем? Жүн. Кім шыға? Тағы бір айтып жіберейікші, құрметті достар, кәдімгідей. Бұл жерде сыйласпай қояйық па? Батылырақ айтайық. Кім, басқа да аттар бар шығар? Не азаматымыз қорқып қалды ма? Есет меніңше өте жақсы вариант сияқты, иә? Олай болса біз Есетті бірге таңдап алайық, құрметтеріңіз! Мен бұл әншіні танимын. Ажайық бір болмай, Есет кешір. Олай болса, ау. Есет дегенге дейінді аттар айтылды, соларға да тоқталсақ болатын еді. Бірақ ат айтылды өз Азамат деген. Жақсы, олай болса, құрметті достар, әншіге баға беретін сарапшылармен таныс болыңыздар. Құрамында. Eminem'нің дайректіне әлі күнге дейін ассалаумағалейкум деп латын әріптермен жазып жүрген Азамат Жадырасынов, қошеметтеріңіз. Менің туған інім, жақсы көрем, өте қатты. Келесі сарапшымен таныс болыңыздар. Баняға айлық түскен кезде ғана баратын Нұрсұлтан Дүсенов! Жаным бауырым. Өміріме ризамын. Келесі сарапшымен таныс болыңыздар. Татова жуынбаған сыртынан көрініп тұр ма не мен сонда? Шындық ауыр деді. Таныс болыңыздар, келесі сарапшымен. Әлі күнге дейін қонаққа барса, вечер деген коробка шоколад апаратын Нұрбол Сағидолин! Жаным, бауырым, жәмәндамайсыңдар ғой мені. Және, соңғы сарапшы емес. Қыздар бұл екен ғой мұнақты. Енді өтірмен. Ұмыт кетіпін ғой. Тойда ән айтатын қара нәсілді жігіттермен суретке түсіп алғанын абырой санайтын Елжан Халиулин! Және, ау. Болыс. Және, арпа ішінде екі бидай. Сәуле. Сабина! Екі бидай дейсің ба, брат? Олай болса, мен Есет мырзаға беретін әнім «Кәрие глаза» болсын, е? Олай болса... Қазақша. Иә, қазақша ғой дұрыс. Қыздар ол жайлы айтады көп өсек, сахнада красавчик Есет. Мен, құрметті сарапшылар, қатты сынға алмаңыздар. «Кәрі глаза» емес, «Кәрие глаза» білесі. Рахмет, Нұрсұлтан. Бауырым, әніңнен жібер. Нұрсұлтан аға, рахмет. Отта бай әніңнен жібер, бауырым. Сенің сықси көздерің, сенің тәтті ернің, тек сен менің періштемсің арманым. Мен сені жақсы көрем, жүрегімде сақтаймын, бүкіл әлемді саған беруге дайынмын. Бұл
жақсымсың, сен менің қызымсың, қызым қасың. Рахмет! Рахмет! Тамаша, маған дымынаған жоғал. Өлен, бұтқыланың билеген үшін осы. Қошеметтеріңіз, құрмет достар, есетке тағы бары қатыра қошеметтеріңіз қажет. Құлысы бос жүрде. Кезекті сарапшыларға берей, құрметті сарапшылар. Жаным, бауырларым, ақпатчаларым, абыройларым. Да, я вот думаю. Эсет, да, Эсет на сцене, он что-то творил. Творил. Что творил? Ты что натворил? Он другое, песен другое, он голос там, харизма, стиль, он красота. Нуль. Да. Спасибо большое. Жалпы, Нұрсұлтан, адам танит кенсін. Жалпы, мен бір концерттерде жүргенде, мен ұйығымнан осы вала қақып кеткен болатын. Сөйтіп, маған... Бірдемелер айтып сатты. Сосын мен сразу аңғардым, бұл сондай өзі кипиш қатын екен. Бірде ұнамады маған. Әні де нормальный болады. Тағы да жақсы айтуға болады деді. Азеке. Потенциал бар. Потенциал бар. Енді соны берші маған. Әнді керемет орындадың. Бір ноуар. Бірміз, көп ноу. Бір ноуар. Бұл аспан саған берем, бұл жұлдыздар саған берем деп, сен кімнен рұқсат алдың оны? Кім рұқсат берді саған біреуге беруге оны? Азеке, жана сақтап алдым деді. Қайда сақтап алды? Флешкаға ма, не ол, мен қайда білем? Иә, халыққа... Жоқ, енді сарапшылар, сіздер бұл әншіні сөге көрмеңіздер, әрине. Өйткені бұл көптеген байқауларға қатысты, әрине. Гондурас дауысына қатысты, мысалға. Жеңімпаз көп, иә. Жалғыз өзі қатысып. Нұрлан Албан ағасы, өзіңіз бір айтсаңыз. Мен бұл әншімен көп таныс емеспін енді. Былай сыртта естуім бар, жас әншілерге қоқаң-лоққа көрсетеді екен. Жас әншілерді ұрысып жұмсайтын көрінеді. Өте жақсы айтты, братан бес пе? Бұл орайда енді Нұрбол Албан ағамыздың құрамында әншірған апамыз сөйлесіне кішкене. Айтыңыз. Мен бұл баланы алдында шоу танысыта көрдім. Шоу таныс? Шоу таныс? Шоу таныс? Шоу білей ме? Оған дейін шоу таныс қалған ба? Өз жерде, вообще сені іш жерде көргім келмейді, бауырым. Шықпас іш жерге, өтініш. Биді де, әнді де, қойш айналайын. Вообще, кетсін ба? Рахмет. Кетсін шығы. Шоуға мақандарымды әкелмеңдер сен. Пас Келесі пікірді Орта Азияның примадоннасы Сабинаға берейікші, Сабина. Сөз кезегі өзіңізде, мархабат. Шын айтсам, маған ұнаған жоқ. Ұнаған жоқ? Датинчо. Келсіп. Сүйрезді. Шын айтам. Қасымызда. Қасыға, баяғыда аталарымыз бекер айтқан жоқ қой. Өмір алма кезек деп. Кім? Орта Азияның, Орта Азиялық тағамдарын приправасы сөйлесін, кәнеке. Жоқ, барлығыңыз сын айтып атсыздар да, нандай оныншы емес болды деп. Осы жерге шығып, өле айтқаның өзі ерлік деп ойлаймын. Рахмет, інім. Бұл күшінің қаншама халықтың алына шығып, қорықпай сияқты сүңгерлердің көзінші сұрап. Әрине, мен бұл сарапшыға балан дейін құсап сүңгімеуін өтінем. Жалпы жаңа мен әннің бағытын тыңдап отырдым да, мына жерде. Орыс тілі маманы ретінде мен өзім полный говорю. Корея глаза дегенді, сықси көздерің дейді. Не дейді ал? Ол олай аударылмайды. Не дейді? Корея деген мына жерден келетін шаш. Сен Корея емес па? Сіз... Ол Корея ба, аға? Кешіресіз сіз. Корея ма? Кореядан келген қыз. Сіз Корея дегенге тіліңіз келмей тұрып, мен жөндіме қоясыз. Жоқ, жақсы келеді сен қара. Сенің мына жерден келетін көздер. Мынадан бері тыңдап отырмын барлықтарыңызды, басып бара жатқан сияқтысыздар. Қатты басып бара жатқансыз. Бұл бала негізі өте өнерді жақсы көреді. Шоу танысқа да барған. Дауысы болмаса да ән айтып тұр. Сіздер келіп сөгесіздер. Сол отқанда әрқайсың 4-ші әсініптің музыкада берді апайларсыңдар тек.
неге өтсүгесіңдер, неге одан да бетер айтпасқа деп. Ал енді алты ішектің үшеуін қатты, үшеуін сәл-сәл кем бұра, нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ гитара деп жүрген Елнұр Зұлқарнайға сөз кезегін берейік. Маған мархабат. Мен өзім ойым, әріптестер. Сен ойын қызық емес, мен мысалға... Тыңда, өте жақсы жігіт. Жоқ. Адамгершілігі көп. Жоқ, ән жағынан. Достарын сыйлайды. Жоқ, ән жағынан. Әнін тыңдай алмадым енді. Бәрекелді, сарапшыларға көп рахмет айтамыз, қатысушымызға да рахмет. Бұнымен бағдарламамыз аяқталған жоқ, кейін де жалғасады. Естеріңізде болсын, ешқашан, еш жерде, ештеңе ұрламаңыздар. Рахмет, бұл ұрлай қайтарыңыз!